Хайо достар, сіздермен бірге Тұрар Гейм арнасы, және де бүгін біз Free Fire'да ойнайтын боламыз. Мен бұл Free Fire'да уже бір жыл болды ойнамағаныма. И мен сол қараймын, скилл ухудшилось, либо дәл солай болып қалды ма. Мен ойлаймын, по-любому өзгеріп кеткен, скиллым жаман болып кеткен. Әртүрлі заттарды қосып-қосып тастаған Free Fire'ға. Ал біз көреміз. Так, ал біз қараймыз, қай жерге секіреміз. Давайте, так. Мына жерге түсейік, мына деревняға. Осы жерге бұрында постоянно түсе едім. Менде бұрында каналым болған, Тұрар Гейм арнасы. Қазір де Тұрар Гейм арнасы, бірақ бұрынғы каналымда менде 3000 подписчик еді. Сол кезде мен стрим жүргізгенмін Free Fire'дан. Сол кезде мен скиллым так плюс-минус еді. Әйтеуір адамдарды өлтіреді едім. Ал біз енді қараймыз, қандай өзгерген ба, өзгермеген ба. По идее, мен эмулятормен ойнап жатырмын, маған наоборот легче болады. Телефонмен ойнайтын балалар красавчиктар вообще. Базар жоқ. Телефонмен намного сложнее. Бірақ компта чувствительность странный. Чувствительность біртүрлі вообще. Так, уже атысып жатыр жігіттер. Ана утка, утканы адам деп ойлап жүрмін ғой. Блин, зря. Броням, о, броня. Так, өлтіріп көрейік. Минус 41. Блин, артынан атып тастады. Ана көттің. Маған атып отыр еді. Көтен. Так. Плазма дейді? Чё за плазма? Ё-моё, әртүрлі новейший заттарды қосып тастаған. Так, дым. Мә, мә, мен күшті профессионалмын ғой, дым создать етіп кеткен ғой. До того. Ошибкалер болып жатса, жігіттер, ренжімеңдер. Просто мен тупить етіп жатсам. О, гриб. Ана жерде челик, бірақ бәрібір. Жик. Болды. Енді бізге Нет, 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 не убивай. Өлтірме мені. Өлтірме. Ай, блин. Плазма? Так, біз екінші катканы бастаймыз. Так, екінші катка, давай. Екінші каткада енді точно топ 1 алуға тырысам. Жеге. Топ 1 алуым керек екінші каткада. Так, бізде екінші матч басталды. Екінші матч басталды. Так. Енді осы матчта мен топ 1 алуға тырысам енді. Топ 1 алуым керек. Обязательно алуым керек. Әйтпесе бірінші матчта мен тупо өліп қалдым. Плазмадан өліп қалдым күйдіріп. Не деген заттарды қосып-қосып тастаған. Чё за люди? Киборгтар какие-то. Сразу үшінші уровень шлем, базар жоқ. Сразу тапқансың ғой. Так, чё за автомат? Чё за автомат? Ана жақта адамды көргендей болдым мен чё-то. Вдруг. Вдруг не показалось. Біреу кулакпен өлтіріп жүр. Так, пистолет глушитель дейді. Чё за? Глушак? Глушак базар жоқ, по сути. Томпсон. Томпсонға глушак келінді. Блин, Фамос. Фамос тауып алайық. Так, Фамас, давай, давай, меняйся. Так, бізге мынаған и мынаған. Все. Енді бізге рюкзак тауып алу керек, аптечка и так далее, и бүкілі жақсы болады. О. Так, мынау не? А, ладно. Рюкзак, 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 рюкзак. Давай, табылшы. Блин. Мә, мен нубпын ғой мен. Бір неге міне алмай. Так. По идее, эмуляторда ойнаған намного легче, чем телефонда ойнаған. Бірақ бәрібір мен нубпын. Эмулятормен нубпын. Бір пацандар бар, телефонмен там 4 саусақпен ойнайды. 4 саусақпен ойнайтын болсаң, Free Fire'ды телефонда комментарийға жазып кет. Мен бәрін оқимын. Маған қызық. Топ 1 аламасам енді джиги кешіріңдер. Так, мен первый взгляд дегенде болады енді. Бірінші обзор там бір жыл ойнаған жоқпын. Не өзгерді? Мынандай островтарды. А, бұлар давно бар ғой, давно, давно. Я же забыл. Бұрыннан бері бар. Бірақ 2018 жылы, либо 17 жылы ма, Сентоза деген мына остров жоқ еді. Біз достарымызбен отырады едік, и мына островта жоқ еді. Рим нам Виллаж деген. И біз достарымызбен отырады едік та армандай едік, мә, островтар добавить етсе ғой деп. Новый. И реально добавили. Күшті разработчиктер, красавчик. Әртүрлі новый заттарды добавлять етеді ойынға. Қызық. Так. О, дробаш. Дробаш, наконец-то. Дробовик, дробовик. Осы дробовик постоянно решать етеді. Граната еще. Аптечка, граната. Так, кеттікші, рюкзак тауып алайық. И так, мына үйді қарайықшы. Вообще, осы үйде по-любому рюкзак болу. Рюкзак, рюкзак. Уже неше миллиард аптечка тауып алады едім. Так, стоп, джиги, мен бір аппаратты көрдім. Бірінші этажда, чё за? Электродоска дейді ма, не дейді? Чё? Не үшін керек екен ол электродоска? Оля, неше живых? 19 живых, әлі мен жүрмін. 0 киллмен, позор. Рюкзак тауып алу керек. Оля, 0 киллмен, 19 живых. Черт сияқты жүрмін. Өстіп жүріп-жүріп өліп қалсам, вообще видео қызық болады ма деймін. Жүріп-жүріп өліп қалып, позор болып. Наконец-то. Андай прикол қою керек қой. A few moments later деген. Так, іздейік. Іздейік. Броня екінші уровень. Идеально. Прицел. Вообще. Тачка. Чё? Оля, мынау не деген? Кабриолет. Так, Free Fire деген номермен. Зонаны қарап жіберейік. Зонаның ортасына барайық. Давай, давай, разгон, разгон, разгон. 140 километр в час. Давай, давай, давай. Ұш. Ұш. Давай. Так. Оля. Плотно тигізді ғой. Плотно тигізіп жатыр маған. Қазір хиляция етіп алайық. Бір шетке барып. Так, мына вышкаға барайықшы. Уже нашуметь етті. Мә, екі рет тигізді, басыр жоқ басыма. Дік, дік деп. Че за киберспортсмены? Так, хиляться етіп алайық. Так, давай еще. Фул, фул, сикс, фул. Давай, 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 давай. О, болды, идеально. Енді осы Clock Tower'ге барып аптечка тауып алайық, либо гриб. Вот гриб. Все, найс. И ана жақта еще один гриб. Вообще идеально. 0 киллмен әлі жүрмін. Адамдар кездеспейді. Ешкім менімен секірген жоқ. Ой, бір адамды кездестірдім, бірақ маған плотно тигізді екі рет. Вынужден болдым тачкамен кетіп қалуға. Артымда біреу болуы мүмкін. Осы вроде бы гриб 100 здоровья береді ма, сондай вроде бы. Білмеймін, ұмытып қалдым уже. 100 ба? О, базар жоқ, 100. Так, біз не істейміз енді? Адамдар көрінбейді. Зона үлкен. Өзіміз іздейік қой. Адамдар. Так, ана тағы да сол жаққа барайық. Атсайықшы. Біреу умер дейді. 12 жив, 11 живых уже. Еш нәрсе істеген жоқпын әлі. Полезного. Походу видеоның названиясы 0 киллмен топ 1 алу деген. Так, давай Бимасакти стрип дейді. Давай осы Бимасактиға керек. Такс. Біреу өлтірсек обидно болады ше, прям плотно обидно. Мына үйге кіріп қарайық атып адамдарға, кездескен адамдарға. Так, давай, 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 іздейік. Мына жерде danger zone. Так, ешкім. Как раз аптечка. Қайдасыңдар? Мә, мен ананы адам деп ойлап қалдым. Так, біз зонаның шетіндеміз, зонаның ортасына барайықшы. Тағы да Clock Tower'ге. Сол жақта адамдарды кездестірейік. Так, адамдар кездесіңдерші, өтініш. Атсайықшы. Лек Кинг деген базар жоқ ойнап отыр уже. Қаншасын өлтіріп тастады. Жиги, осы комментарийға жазып кетіңдерші. Не. Жиги, осы комментарийға жазып кетіңдерші. Типа, рас па, что Free Fire'дың там 20% там бот, 50% боттарды қосып қойған деген рас па? Комментарийға жазып кетіңдерші, соны оқимын мен. Рас па, рас емес па? Сендер енді постоянно ойнайтын балаларсыңдар. Енді мен де тырысамын постоянно ойнауға. Скиллімді көтеріп, күшті-күшті видеолар түсіруге. Так. Упс, мина. Минаға түстім. Білмеймін, не заметил. Так, давай аптечка. Аптечка, так. Найс. Электродоска дейді, не үшін керек? Түсінбей жатырмын. Тағы да аптечка. Магазин, 3-ші уровень. Противогаз не үшін керек? 7 живых уже, ал мен жүрмін. Еш нәрсе істемей. 0 убито. Обычно видео түсірмейтін кезінде там спокойно ойнайсың, типа бұрында там видео түсіретін кезінде там обычно ойнап түсіретін, көп адамдарды өлтіріп, қазір уже 0. Обычно бұрында мен видео түсіретін кезінде, точнее стрим жасайтын кезінде, стримде расслабон болып отырып, типа там не қылады едім, адамдарды өлтіреді едім, типа там 11 убийство жасап. Ал қазір вообще ойнай алмай қаламын. Кеттік, ал монстр тракпен адамдарды езейікші. Уф, хотя бы бір килл жасасам ғой. Жүрегім успокоиться етеді. Бір килл. Бір килл. Давай. Дирижабль не үшін жүр? Аэродроп. Аэродроп. Давай, тоқта. Біз аэродропты лутать етіп көрейік. СВД дейді. Алайын ба? Алайыншы. Қызық. СВД-ны тестировать еткен. СВД, СВД дейді. Типа, не, CSGO-дағы Скар сияқты ғой. Типа прицелмен и полуавтоматический режиммен атады. Ана жерде тағы да бір аэродроп. Кеттік, лутать етейік. 7 живых, зонада ешкім көрінбейді. Чё за... Чё за беспредел? Так. Ледяной пистолет дейді. Оля, не деген заттарды қосып-қосып тастаған. Оля, киллді украсть етіп кеткенсің ғой. Давай, ес. Так, езіп өлтіріп кеткенсің. Өлтірген жоқпын ба? Қаштық. Ал, қаштық. Так. Опа. Басына тигіздік. Походу енді қызық болайын деп жатыр. Так, 4 живых, 4 живых. Ё-моё. Давай, давай, шық, шық, шық. Артынан атып жатыр. Шықшы. Блин, корякпен қалай атып жүр? GG, блин, кешіріңдер. Топ неше? Так, топ 4. 2 киллмен. Скиллым конкретно быт-шыт болып кеткен. Блин, жеге, нормально киллдарды жасай алмадым. Келесі видеоларда бірақ күшті болатын шығар. Ал біздің видеомыз аяғына жетті. Уже все. Видео қызық болса, лайк басып кетіңдер. Мен видеода дұрыс ойнай алмасам, айып етпеңдер. Бұл бірінші видеом. И неше жыл ойнаған жоқпын уже Free Fire'да. Вот. Келесі видеоларда уже күшті подготовкамен там түсіріп істеймін. Сендер үшін там тренироваться етіп, скиллымды көтеріп. Так, мені добавлять етіңдер друзьяларына. Тура KZ, негім Тура KZ бұрыннан қалған не. Так, вот профиль. Не, бұрын да ойнағам. Вот бүкіл матчтарым. Так, бәріне, вот міне Дзебека деген балалар шақырып жатыр. Так, бірақ біз видеоны уже аяқтап отырмыз. Всем пока. Давайте, бәріне жақсы. Лайк басуды ұмытпаңдар, каналға тіркеліңдер. Давайте.